Бүгін Астанада президент жанындағы шетелдік инвесторлардың кезекті кеңесі өтеді. Бір үстел басында жиналған 300-ге жуық іскер тұлғалар табысты еселеп арттырудың тың жолдарын бірлесе сарапқа салмақ. Жиынға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев төрағалық етеді деп жоспарланған. Әлеуетті инвесторларды еліміз несімен қызықтырмақ? Қаржысын қай салаға құйғысы бар? Осы және өзге де сауалдардың жауабын осы ортадан тікелей қосылымға шығып тұрған әріптесім Елдар Бақпаевтан білейік. Елдар, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы таң, Мақпал, сауалыңызға бірден жауап бере кетейін. Биылғы тақырып жаңа энергетика. Мұнда айдар мен аз уақыт ішінде елімізде бірнеше маңызды шаралар өтті. Соның бірі жақында басталған Экспо халықаралық көрмесі. Біз сол көрме өтіп жатқан қалашықтағы ғимараттан байланысқа шығып тұрмын. Ал тақырыпқа оралсақ. Шетелдік инвесторлар кеңесі осымен 30-ші рет өткелі отыр. Бұл жолғы жиынның көздегені шетелдік инвесторларды энергетика саласына. Соның ішінде энергия өндірудің жаңа жолдарын айшықтауға шақыру. Кеңеске атынан арт үркетін әйгілі компаниялардың басшылары мүше екені белгілі. Араларында ресми түрде танылған миллиардерлер де бар. Олардың дені қонышы кенге ептеліп жатқан еліміздегі кен орындарына қаржы құйып еселеп табыс тауып отырған компаниялар мен корпорация басшылары. Соңғы уақытта мемлекетіміз қойнауы қазбаға бай ел ғана емес, баламалы энергияны дамытуды қолдайтын мемлекет ретінде кеңінен танылып жүр. Сол себепті бүгінгі кеңесте қаржыны таза энергетиканы дамытуға және экологияны сақтауға негізделген жобаларға бағыттау. Жаңаша бастамаларды қолдау жайы кеңінен сарапталмақ. Жиынға еліміз бен шетелдік инвесторларды қоса есептегенде 300-ден астам адам қатыспақ. Ал кеңеске жылдағы дәстүрмен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев төрағалық етеді. Ендеше жаңаша энергетика тақырыбын қалталы азаматтар қаншалықты қызықтыра алар екен? Бұл сауалдың жауабын алдағы сағаттарда бере жатармыз. Біздің әзірге айтарымыз осы. Мақпал, тізгін өзіңізде. Рахмет, шетелдік инвесторлар кеңесінен бізден бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Елдар Бақпаев.